Бүгін Ресейде ең қысқа еңбек аптасы басталды. Ресейліктер жаңа жылдық демалыстардан кейін екі күн жұмыс істеп қайта демалатын болады. Осыдан 10 жыл бұрын Ресей үкіметі жаңа жылдық демалыстары уақытын 10 күнге созған еді. Содан бері мұнда өзгеріске қоғам әртүрлі пікірлер айтуда. Кейбірі ұзақ демалыстың керегі жоқ десе, әлдегімдер қажет дейді. Демалысқа байланысты саясаткерлер пікірде сан алуан. Мәселен, Ресейдің либералды-демократиялық партиясының жетекшісі Владимир Жириновский еңбек өнімділігін арттыру үшін ұзақ демалысты тоқтатып, халық 2 қаңтардан жұмысқа шығу керек деген ұсыныс жасады. Демалысты қысқарту туралы Ресей президенті Владимир Путин де айтқан еді. Нәтижесінде әдеттегі 10 күннің орнына биыл ресейліктер 8 күн демалды. Қысқы демалыстың 2 күні мамыр айындағы мерекелерге ауыстырылды. Ұзақ демалыстар туралы бүгін жұмысқа шыққан мәскеуліктердің пікірі де сан қилы. Я думаю, что жұмыс көп. Бүкіл әлем қызу еңбектеніп жатқанда біз 1-2 күн емес, 2 апта демаламыз. Дұрыс емес деп есептеймін. Мұндай демалыстардан әбден шаршап кеттім. Жұмысқа тезірек шықсам деп, пайдалы болсам деп осы күнді асыға күттім. Демалу керек. 2 апта бұл шағын демалыс секілді. Такие каникулы непременно нужны. Мұндай демалыстар өте қажет. Жұмыстан демалып, отбасымен, жақындармен бірге болған қандай тамаша серуендеп, мұз айдынына барып, керемет демалуға болады.